Саламатсыздар ма, курматтуу студенттер. Бүгүнкү дарс алаабыздын тагырыбы дарыжаны алгастырам. Субъекттүү бактыгы программанын негиздери класстар менен сандар тагырыбы. Ошол тагырыптын төңөрөгүндө мындай сабактарды карастыратын болобуз. Абстракция, мурагерлик, полиморфизм, инкапсуляция. Классын жалпы формасы мына түрдө жасалынат. Бастапқыда модификатор бар, одан кейін класс қызметші сөзі, класс атауы, экстенті, және әрі қарай, яғни мұрагерлік класс жарияланады. Онан соң типі, экземпляр, айнымалылар сипатталады, одан әрімен қарай әдістер сипатталынады, қанша әдіс болса, сонша әдістерді біздер сипаттап өтеміз. Модификаторлар класстардың әдістерін және айнымалыларын жұмысын реттейтін көптік сөздер. Оның екі түрі бар: қол жеткізу модификаторлары, оның әдістерін өрістерінің классының көрінуін көрсету үшін қажет. Оған яғни public, default, protected, private жатады. Басқа модификаторлар классқа, класс өрісіне немесе әдіске белгілі бір қасиеттер беруге болады. Оған класстар, айнымалылар, әдістер, интерфейстер тағы басқалар жатады. Қолжетімді модификаторлары рұқсат етілген ауқымды орнатуға мүмкіндік береді. Қатына модификаторлар кластарға экземпляр айнымалылар және әдістер қолданылады. Төмендегі кестеде, яғни осы қолжетімді модификаторлар келтірілген, яғни private, оның көріну түрі жабық болып есептелінеді және көріну түрлері оның өз классында анау көрінеді. Қалған пакетте мұрагер классында және басқа бағыттарда ол көрінбейді. Дефолт әдеттегідей, яғни мында көріну түрі ретінде, яғни ол пакет ішінде қолжетімді болып келінеді және де бұл көрінуіне байланысты өз классында пакетінде көріне болады. Ал қалған класстарда біз оны көру мүмкіндігіміз жоқ. Протекті қорғалған класс, яғни ол күлтік сөзді пайдаланған кезде өз классында пакетінде және мұрагер классында көріне алады. Паблы бұл ашық, яғни барлық класстарда әдістерде қолжетімді, яғни көрінуіне байланысты ол барлық класста, пакеттерде, мұрагер класста, басқа класстарда да оны көре аламыз. Паблы жалпыға қолжетімді класс немесе класс мүшесі болып табылады. Ашықтықтың ең жоғары деңгейі. Жалпы класс немесе класс мүшелері жеке модификатор жарияланған айнымалыға, әдіске немесе классқа ол жарияланған класстан ғана қол жеткізуге болады. Жалпықтықтың ең жоғары дәрежесі ол тек өз классында ғана. Әдістер мұра болмайды және қайтадан құрылмайды. Олар мұрагер класстан қол жеткізу мүмкін емес. Бірге әдепті модификатор класта немесе класс мүшелеріне модификатордың болмауы әдепті модификаторды қолдануды қамтиды. Айнымалылар мен әдістер олардың классы орналасқан пакеті бар кластарда көрінеді. Протекті модификатор жайлаған айнымалыға, әдіске немесе классқа пакеттің шекараларында, сондай ақ ағымдағы кластардан орналасылған барлық кластардан қол жеткізуге болады. Стейтик модификатор класс үшін жасалған даналарға тәуелсіз болатын әдістерді жасау үшін қолданылады. Қолдану ерекшеліктері ішкі кластарға, әдістерге, айнымалыларға және логикалық блоктарға қолданылады. Статикалық айнымалылар класс жүктеу кезінде инициализацияланады. Статикалық айнымалылар класстың барлық объектілері үшін бірдей. Статикалық әдістер тек статикалық айнымалыларға қол жеткізе алады. Статикалық әдістерге айнымалылар класс атауы арқылы қол жеткізуге болады. Статикалық блоктар класс жүктеу кезінде орындалады. Стейтик емес әдістері стейтик ретінде анықталуы мүмкін емес. Жергілікті айнымалыларды статикалық деп жариялау мүмкін емес. Абстрактілі әдістер статикалық бола алмайды. Финал модификаторлар кластарда әдістерді айнымалыларды орындауды аяқтау үшін қолданылады. Қолдану ерекшеліктері экземпляр айнымалыларды өзгерту мүмкін емес. Әдістер қайта анықталады. Кластарды мұра етуге болмайды. Әдістерді қайта анықтауға болмайды. Тек кластарға, әдістерге және айнымалыларға қолданылады. Қорытынды деп белгіленген әдістердің аргументтері тек оқуға арналған. Финал айнымалылар әдепқа бойынша инициализацияланбайды.
айналымды хабарландыру кезінде немесе конструктордың мәнді нақты тағайындалу керек. Егер қордың айналымда нысанға сілтеме болса, нысанды өзгертуге болады, бірақ айнала әрқашан сол объектіге сілтеме жасайды. Классты финал және абстрактты жариялауға болмайды. Пакеттер класс контейнері болып саналады. Класстарды логикалық жинақтарды ұйымдастырушы, мысалы пакетте осы пакеттен тыс қолжетімді емес класстарды анықтауға болады. Есімдер кеңістігінің бөлуі, мысалы егер кластың бірегей сипаттамалық атауын таңдау қиын болса, онда атау қақтығыстарын болдырмас үшін пакеттерді пайдалану керек. Пакеттер иерархиялық құрылымда сақталады және жаңа класстарды анықтаған кезде нақты импортталады. Кластың белгілі бір пакетке жататынын көрсету үшін пейкиш директивасы қолданылады және пакеттің атауы көрсетіледі. Мәнді көріп тұрамыз, пейкиш қызметші және пакет атауы жазылады. Java-да пакеттік иерархияны құруға рұқсат етіледі. Көп деңгейлі пакетті хабарландыру мысалы, пейкиш лучше example animal. Ол жоғарғы деңгейде пакет, example екінші деңгейде және animal үшінші деңгейдегі пакет деп есептелінеді. Абстракция бұл елеусі және қайталама ерекшеліктерді қоспағанда объектінің маңызды сипаттамаларының жиынтығын бөліп көрсету тәсілі. Абстракция бұл сипаттамалардың жиынтығы. Абстрактыланымал классын құрайық. Класс дирекция ретінде анимал классының деректерін жасау мүмкін емес. Табиғатта жай жануарлар жоқ. Оның әрқайсысының өзінің атауы бар. Яғни абстрактылы класс жай объектілерді құруға мүмкіндік бермейді, бірақ абстрактылы класстың мұрагерлері болады. Класстардың негізгі күйі мен мінез құлқын анықтайды. Мысалы әр жануардың аты мен жасы болу керек. Сонымен қатар олар дауыс беруі мүмкін де шығу керек. Яғни мына мысалда бізде анимал абстрактылы классы құрылған. Абстрактылы әдістер бұл іске асырылмайтын әдістер. Абстрактылы класстан шыққан кез келген ішкі класс өзінің суперклассының барлық дерексіз әдістерді қолдануы керек, немесе өзі дерексіз деп жариялануы керек. Анимал классының дерексіз бойынша әдісін қосайық. Анимал классын дерексіз жануарлар сипаттайтындығы бойынша әдісін қолдану мағынасы жоқ. Сондықтан бұл әдісті абстрактылы ету дұрыс. Анимал абстрактылы классын сипаттады. Сонымен қатар оның ішінде void деген әдісті сипаттап отырмыз. Инкапсуляция объектілерін өз деректерімен әдістерін басқа объектілерден жасыруға мүмкіндік беретін қосымшаны нақты оқшауланған логикалық компоненттерге бөлу. Инкапсуляция ақпаратты қосымшаның басқа бөліктерін қорғау идеясына негізделген. Класс деректерін қорғау үшін олар жеке деп жарияланады. Яғни мына жерде біздер анимал классын, абстракт классын сипаттап отырмыз. Әрмінбай оның айнымалыларының, яғни private арқылы ол объектінің, ол класстың яғни жануар атауын және оның жасын сипаттап отырмыз. Және абстракт арқылы біздер онда қолданылатын әдісті сипаттады. Назарларыңызға рахмет. Бүгінгі дәріс соңына жетті.